Армысыздар, қадірменді көрермендер, арнамызда кешкі жаңалықтар топтамасы. Студияда Ершат Жаскелеңұлы. Және де Эльмира Амангелдіқызы. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына кезек берейік. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев мәжілістегі Нұр Отан фракциясының отырысында Нығматулиннің кандидатурасын мәжіліс төрағалығына ұсынды. 23 маусым Қазақстан полициясының күні. Атаулы күнге орай өңірімізде қандай шаралар қолға алынғандығын арна тілшісі біліп қайтты. Суға түсу маусымы басталар басталмастан тілсіз жаудың тырнағына іліккендер саны Қазақстанда айтпағанда өңірімізде ғана жетіге жетті. Қайғылы жайттың алдын алу үшін төтеншеліктер рейдке шықты. Бүгін батыс су арнасының 2-1 қызметкері кәріз құбырын тазарту барысында белгісіз жағдайда ажал құшты. Бүгін парламент мәжілісі су жаңа төрағасын сайлап алды. Негізі су жаңа деп айта алмайсың. Себебі Нұрлан Нығматулин бұл лауазымды 2012-2014 жылдар аралығында атқарған болатын. Кейін президент әкімшілігіне жетекші болып кеткенді. Кешегі күнге дейін осы міндетін атқарып, оны Әділбек Жақсыбековке табыстап, парламентке қайта оралды. Сәрсенбідегі жалпы отырыста депутаттар бірауыздан жасырын дауыс беріп, Нұрлан Нығматулин мәжіліс төрағалығына сайланды. Мәжілісте өткен шағын сайлаудан толығырақ Әселім Әбілдинова баяндайды. Сәрсенбі Нығматулин үшін сәтті болды. Өздеріңізге мәлім, күні кеше Нұрлан Нығматулин президент әкімшілігі жетекшісі қызметінен босатылып, оған мәжіліс депутаты мандаты берілген еді. Кейін елбасы Нұрсұлтан Назарбаев мәжілістегі Нұр Отан фракциясының отырысында Нығматулиннің кандидатурасын мәжіліс төрағалығына ұсынғанды. Ал бүгін жалпы отырыста мәжілісмендер оның кандидатурасын лайық деп тауып, шағын сайлау өткізді. Кәдімгідей депутаттардан сайлау комиссиясы құрылып, 102 депутат төрт көз түгел жасырын дауыс берді. Нәтижесінде бірауыздан сайланған Нұрлан Нығматулин жайлы орнына жайғасты. Жаңа спикер мәжілістің жұмысын күшейтемін деп бастады сөзін. Сондай көп партиялы парламентте 100 қадам ұлттық жоспарын жүзеге асыруда фракциялармен қоян қолтық жұмыс істеймін деп уәде етті. Мен үшін үлкен мәртебе және өте үлкен жауапкершілік. Сондықтан алдағы уақытта елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың және сіздердің сеніміңізді ақтау мәжілістің жұмысын одан әрі күшейту жолында осы барлық жинаған білімді, жинаған тәжірибемді осы жұмысқа жұмсайтын боламын. Айта кетейік, бұл Нығматулин үшін үйреншікті лауазым. Ол бұған дейінде мәжіліс төрағасы болып қызмет еткен еді. 5-ші шақырылымды басқарған Нұрлан Нығматулиннің бұл лауазымға қайта оралу себебі неде? Әлде бұған дейінгі төраға Бақтықожа Мұхамбетов өз міндетін атқара алмады ма деген сауалдар да жоқ емес. Тіпті қоғамда парламент мәжілісінің рейтингі төмендеп кеткені туралы да пікір айтылуда. Мұны депутаттардың өздері де жоққа шығармайды. Әрине, Ізмұхамбетовтің басшылығын жаман деп айта алмаймыз, бірақ мәжіліске Нығматулин сияқты талап қойғыш басшы керек болды, дейді Азат Перуашев. Барлық осы парламент фракциялардың өкілдері міндетті түрде сөз беруге талап пайда болды. Сол кезде мысалы өткен жұма күні Көсіров әріптесіміз, коммунистер фракциясының төрағасы ана қос палаталардың отырысында сөз сөйлейін десе, оның микрофонын өшіп тастапты. Меніңше қайтадан Нұрлан Зардаулы келгеннен кейін фракциялардың жұмыстары қайтадан белсенді жұмысқа қосылады. Өткен аптадағы бірлескен отырыста сөзден қағылған Көсіров мәжілістің отырыстарында регламент жиі бұзылып келді деп шағымданды. Депутат алдағы уақытта жаңа басшы мұндай әділетсіздікке жол бермейді деген үмітте. Не надо мероприятие заранее проектировать. Жалпы қандай шара өтпесін алдын ала жобалаудың қажеті жоқ. Парламент отырысында мұндай жағдай жиі орын алып келеді. Бәрі регламентке сай өтуі керек. Сөз сұраған 7-1 адамға сөз бермей қойды. Бұл дұрыс емес. Енді талап қойғыш спикермен есімізді жинайтын болдық деген мәжілісмендердің қуанышында шек жоқ. 5-ші сайланған парламент мәжілісінің төрағасы ретінде белсенді қызмет аттарды, бірге жұмыс істедік. Сол кезде парламент мәжілісінің жұмысын жетілдіруге, сапалы заңдардың қабылдануына атсалысты тікелей. Нұрлан Зайроллаұлының мол тәжірибесі мен жоғары ұйымдастырушылық қабілеті мына заң шығарушы органның тиімді жұмысын ары қарай да жақсартатынына үлкен сенім артамын. Ал 6-ші шақырылымда бар жоғы 3 айға жуық мәжіліс төрағасы болған Бақтықожа Ізмұхамбетов бұл қызметтен өз еркімен кеткен. Елбасының сенімі үшін, өздеріңіздің қолдауларыңыз үшін ризашылығымды білдіріп, рахмет айтамын. Келесі тапсырмасын орындау кезінде де өздеріңіздің орталарыңызда жүріп,
қоян-қолтық жұмыс жасайтыныма сенемін. Енді ол қатардағы мәжіліс депутаттығын ардагерлер ұйымы республикалық қоғамдық бірлестігі орталық кеңесінің төрағасы қызметімен қос атқармақ. Әсел Мәбілдинова, Ғайзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. 23 маусым Қазақстан полициясының күні. Бұл күн қоғамдағы тыныштықты сақтау жолында үлес қосып жүрген ішкі істер органы қызметкерлеріне құрмет көрсетіледі. Алайда тәртіп сақшыларының басым бөлігіне мерекені сапта жүріп, қызметтік міндетті орындау барысында қарсы алуға тура келетіндігін білеміз. Сондықтан аталмыш мейрам қарсаңында бүгін шаһарымызда салтанатты шара ұйымдастырылды. Жиында үздік полицейлер марапатталып, жас қызметкерлер отан алдында мінсізде адал қызмет атқаруға ант қабылдады. Қазақстан полициясы күніне арналған салтанатты жиын отан алдындағы міндетін атқару барысында құрбан болған қызметкерлерге арналған мемориалға гүл шоқтарын қою рәсімінен басталды. Одан соң Ақтөбе қаласында террорлық шабуыл кезінде шейіт болғандардың рухына бір минут үнсіздік жарияланды. Шараға Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Арман Өтеғұлов қатысып, аймақ басшысы атынан ішкі істер саласы қызметкерлерін мерекемен құттықтады. Қоғамдық тәртіп бар жерде саяси тұрақтылық бар. Саяси тұрақтылық бар елде экономикалық өрлеу бар. Биыл ел тәуелсіздігінің 25 жылдығы. Біз осы ширек ғасыр ішінде тұрғындар үшін қолайлы әрі қауіпсіз мемлекет құрдық. Осының бәрінде қоғамдық тәртіпке екі шұқып бір қарап, сіздердің атқарған орасан еңбектеріңіз зор. Шара барысында 11 қызметкер ішкі істер министрлігі бұйрығымен атақ алып марапатталса, 27 қызметкер Батыс Қазақстан облысы әкімінің алғыс хатына ие болып, 1000-нан аса қызметкер ішкі істер департаменті бастығының бұйрығымен марапатталды. Бұл күні жетістіктер жайы да аталып өтілді. Жақында бастығымыз департамент бастығы Астанаға барып келді. Қатты бұлай сын біздің неге Батыс Қазақстанға болған жоқ. Енді бүгін тағы да айтып кетейін, бөлігде министрдің бұйрығымен полиция бөлімі шесі ашылып атыр. Қазір біз соған барып, ресми түрде әкім ауданымен қосылып, соны ашқымыз келіп тұр. Әкім бөрлі ауданының әкімі де жақсы көмек істеді. Айта кетейік, биыл Қазақстан полициясының құрылғанына 24 жыл толып отыр. Мерекелік жиында осы салаға жаңа аяқ басқан 16 жас маман отан алдында адал қызмет атқаруға ант қабылдады. 2016 жылдың қаңтарынан бастап осы қызметке келдім. Бүгін отан алдындағы антын қабылдап жатырмын. Отанға, халыққа адал қызмет ету, қызмет етіп берік болуға сендіремін отанды. Ішкі істер жанынан бүгінде атты взвод құрамы жасақталып жатыр екен. Қазіргі күні осы қызметке 25 маман дайындықтан өтіпті. Ал ер қанаты болар тұлпарларды баптап күтетін орын Зашағанда ашылғанына көп болмаған осы жаңа бөлімшеде ұйымдастырылуда. Мерекелік іс-шара соңы ішкі істер органы қызметкерлерінің салтанатты саптық шеруімен аяқталды. Эльмира Рахмешева, Манарбек Кушалиев, Александр Грабрев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында энтеровирус инфекциясының қауіп артып тұр. Ауру әсіресе өзен көлдерге шомылу кезінде ластуды жұтып қоюдан, субырғақтарға шомылудан, жеміс-жидектерді жумай жеу салдарынан пайда болып, өрши түсетін көрінеді. Дәрігерлер ыстық күнде дене қызуы көтеріліп, жөтел пайда болған жағдайда дереу дәрігерге көріну қажеттігін ескертеді. Қазіргі мезетте аталмыш дертке шалдығушылар саны айтарлықтай өсіп отырған жоқ, дегенмен жұқпалы вирусты жұқтырғандар анықталып, ауруханаға жеткізіліпті. Жылдың басынан 20-дан астам аурулар тіркелді энтеровирусты инфекциямен, бірақ оның барлығы вирусологиялық лабораториядан подтверждено емес, бірақ оған қарамастан эпидсезонда ондай аурулар тіркеліп отырады жылда. Аурулардың арасында бұрқыту ондай тіркеліп отырған жоқ. Халыққа айтатыным, суға түскен кезде ашық су көздерінде жаңағы суды жұтып қою жағын жаңағы алдын алу керек. Үстіміздегі жылы жайық жылы қуат мекемесі құрылғысы жоқ тұрғын үйлерге қайта есептеу жүргізілетіндігін ескертеді. Тұрғындарға артық төлемақыны қайтару жылыту науқанына дейін жүргізілмек. Мұнымен қоса аталған коммуналдық мекеме қысқа маусымға дайындықты пысықтау мақсатында жылы құбырларын жөндеуге келтіруді бастап кетті. Жақын күндері қаланың қай аудандары ыстық сусыз қалады, арна тілшісі біліп қайтты.
Бүгінгіні Орал қаласы бойынша 100 тұрғын үйде ыстық суа жаратылатын болады. Жайық жылу қуат акционерлік қоғамы мекемесі мәлімдегенде ТМ-6 жылу магистралына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқандықтан Римзавод, Детсад аудандарындағы 70 үйге ыстық судың берілуі тоқтатылған болады. Бірақ жұмыстың тамандалуына байланысты ыстық су келер аптада берілмек. Коммуналдық құбырларды жөнге келтіруде Нұрлы жол бағдарламасы аясында Зенит зауыты маңындағы ТМ-7 жылу магистралы бойынша 30 үй ыстық сусыз қалмақ. Мұндай жұмыстар 4-6-7 аудандарына қарасты ТМ-8 жылу магистралінде бірер күнде басталмақ көрінеді. Құбырларды жөндеу жұмыстарының басталуына орай барша қала тұрғындарын ыстық суда жырату жағдайынан туындаған қолайсыздыққа байланысты кешірім сұрай отырып, сәл шыдамдылық көрсетулеріңізді өтінеміз. Бұл жұмыстардың барлығы қысқа мезгілге дайындық болып табылады. Сала мамандары атап өткенде, бүгінгіні Орал қаласында 1164 тұрғын үй бар болса, оның 804 тұрғын үйі пәтер иелері кооперативі қызметін пайдаланып келеді. Ал 400-ге жуығы әлі күнге дейін қараусыз күйде. Осыған орай мекеме себепті жағдайға қарамастан гидравликалық байқау жүргізілуі міндетті екенін айтады. Қаламызда жыл сайын қараусыз қалған баспаналар саны көбейіп отыр. Аталған тұрғын үйлерді жылумен қамтамасыз етуде инженерлік шаруашылыққа жауапты мекеме гидравликалық байқаусыз қызмет көрсетуден бас тартуға құқылы. Сондықтан пәтер иелері кооперативі қызметі болмаса да үй үлкеннің күшімен жоғарыда аталған шараларды қолға алуды сұраймыз. Үстіміздегі жылы тұрғындар жайық жылу қуат акционерлік қоғамы мекемесіне жалпы сомасы 500 миллион теңге қарыз. Соған қарамастан аталмыш мекеме есептегіш құрылғысы жоқ баспана тұрғындарына қайта есептеу шарасын жүргізбек. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сүйінбеев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін адамзат тарихындағы ең алапат Ұлы Отан соғысының басталған күні. 1941 жылы 22 маусымда таңғы сағат 4-тер шамасында фашистік Германия ешқандай ескертусіз Кеңес одағына басып кірді. Сын сағаты туғанда отанды қорғаудан Қазақстан азаматтары да аянып қалған емес. Осы атаулы күнге орай қаламыздағы Мәншүк Мәметова мемориалдық музейінде 30 жылдар жаңғырығы атауында шара ұйымдастырылып, тағылымды шараға соғыс және тыл ардагерлері және зиялы қауым өкілдері қатысты. Ақбота Болатқызы толығырақ баяндайды. 1939 жылдың 1-ші қыркүйегінде басталған қанды қырғын 1945 жылға дейін созылды. Соңғы деректерге сүйенсек, оның салдарынан 64 миллионға жуық адам қайтыс болған. Соғысқа 72 ел қатысты. Басты шайқас фашистік Германия мен құрамындағы Қазақстаны бар ксро арасындағы өрбігенін бүгінде кез келгеніміз білеміз. Ең көп шығынға ұшырағаны да осы Кеңес одағы болатын. Соғыс орны толмас шығындар алып келгенімен ұлтымыздың қайсар және батыр халқы екендігін тағы мәрте көрсетіп кетті. Советский народ. Жер бетінде адамзат баласы пайда болмағаннан бері қаншама соғысты басынан өткізгенін санап айту мүмкін емес. Осы сансыз соғыстардың ішіндегі ең жойқыны және ең көп адам шығынын алып келгені екінші дүниежүзілік соғыс екені белгілі. Соғыс таласына қазақтың ұлдарымен бірге өрімдей қаракөз қыздары да өз ерліктерімен аттанған болатын. Олар қызбын деген жоқ, нәзікпін деген жоқ, басын бәске тікті, ерлерден кем ерлік көрсеткен жоқ. Әсіресе шығыстың батыр қыздары атанған Әлия мен Мәншүк және Хиуа апаларымыз майдан даласында жаудың зәресін ұшырып құтын қашырғаны тарихтан белгілі. Бүгінде Орал қаласында өңіріміздің төл перзенті Мәншүк Мәметованың атымен аталып ашылған мемориалдық мұражай да бар. Мұражай ғимараты 19-шы ғасырдың тарих және мәдениет ескерткіші. Негізінен мұражай экспозициясында 30-шы жылдардың кезеңі нақты көрсетілген. Нақтырақ айтсақ, мұражай топтамасында 2000-нан астам экспонат орналасқан. Олардың арасында Мәншүк Мәметованың 6 түпнұсқалы хаттар, Мәншүк өз атын жазған түпнұсқалы қамшы да бар. Ал өшпес ерлігі диорамасы болып табылатын. Ал мұражай кульминациясы Қазақстан Республикасындағы жалғыз Мәншүктің өшпес ерлігі диорамасы болып табылады. Диорама 1993 жылы 22 маусымда ашылды. Бүгін біз үлкен тойды тойлап, мына болған соғыстың қиындығын, бұл соғыстың керектігін насихаттап, әлі де болса бойымызда ұстап, мұтпай, біріміз мұтсақ, екіншіміздің есіне салып, бұл жағдайдың өзі бейбіт өмірдің адам баласына өте керек екендігін, сол бейбітшіліктің нәтижесінде біз жаңа мемлекет құрып, жаңа мемлекеттің өсіп келе жатқан
адамдарын, солдаттарын, жігіттерін, қыздарын өсіріп, үлкен табиғаттың тойына айдалдыру жатырмыз. Ұлытан соғыс ардагерлерінің отанымыздың бостандығы мен тәуелсіздігі жолындағы шайқастарда көрсеткен теңдесі жоқ ерліктері мен табандылықтары ғасырлар бойы жасай береді. Ардагерлеріміздің қайыспас қайсарлықтары мен отанға шынайы берілгендіктері қазақстандық жас ұрпақ үшін өнегелі іс болып қала бермек. Ендеше сіздерге қамқорлық жасау біздің мәңгілік міндетіміз. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сүйінбеев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Қадірменді көрермен, назарларыңызға қысқаша жаңалықтар топтамасын ұсынамыз. Ақтөбе облысы Мәртік ауданы Байнасай орта мектебінің түлегі Сағынған Сейтқали 5-ші маусым күні лаңкестік жасаған күдіктілер тізімінен өз есімін тауып таң болды. Тізімді оқушыға достар көрсеткен. Маған достарым қоңырау шалып, менің лаңкестер тізімінде жүргенімді айтты. Мен бастапқыда қалжың шығар деп сенбедім. Содан кейін желі арқылы тізімді алып өз көзіммен көрдім. Қорықпадым, тек мені колледжге оқуға алмай қоя ма деп алаңдадым деп есіңе алды түлек. Сейтқали бұл тізім өмірін өзгерткенін айтуда. Кей балалар маған ендігі хабарлас бауымды сұрап, олардан аулақ жүруімді өтінді. Мені өмірлерінен аластатып, желіде достар арасынан өшіріп тастады. Мен оларға тізімде қате кеткенін түсіндіріп жатпадым. Дегенмен бұл менің жаныма батты деп көзіне жас алды Сағынған. Әкесі жоқ бала анасымен бірге Байнасай ауылында тұрады. Ал ұлттық қауіпсіздік комитеті мен ішкі істер департаменті болса, тізімді желі арқылы таратпағандарына сендірді. Таразда атысқа қатысты оқиғаны жасырған нөмірі 1-ші қалалық аурухана дәрігері жұмыстан босатылды. Тараз қаласында болған оқиғаны тергеу барысында облыстық прокуратура дер кезінде ішкі істер органдарын ақпараттандыру жөніндегі заң талаптарының бұзылғандығын анықтады. Еске сала кетсек, 19-ші маусымда борышкер іс-шарасы барысында Тараз қаласындағы шағын ауданның бірінде күдіктіні ұстау барысында 2 адам жарақат алды. Оның бірі күдіктінің ізіне түскен учаскелік полиция инспекторы болатын. Тергеу барысында криминалдық кикілжің кезінде есімді азамат атыс қаруынан жарақат алған. Ол туралы аурухананың жауапты қызметкерлері құқық қорғау органдарына хабарламаған. Заңсыздықты жою жөніндегі облыстық прокуратура ұсынымы бойынша нөмірі 1-ші қалалық аурухананың дәрігері Карпович жұмыстан босатылды. Жауапты тұлғалар тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Қадағалау актісінің енгізілуіне 19-ші маусымда Тараздағы оқиға барысында қылмыскердің қарсылық көрсетуі салдарынан полиция қызметкері Тіленшиевтің ауыр жарақат алуы негіз болды, делінген облыстық прокуратураның баспасөз хабарламасында. Бүгін Орал қаласында қайғылы жағдай орын алды. Батыс су арнасы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мекемесінің 2 бірдей қызметкері Амега ауданына қарасты 18А кәріз құбырында тазарту жұмыстарын жүргізіп жатып ажал құшты. Олардың қандай себеппен көз жұмғандары әзірге белгісіз. Оқыс оқиға орнында өмірмен қоштасқан қызметкердің бірі аталған мекеменің шебер лауазымын атқарған. 1967 жылғы Серік Сәуменов болса, ал екіншісі сантехник слесарь қызметін атқарып келген 1975 жылы туылған Нариман Исмуханов. Кәріз құбырындағы өлі мүрдені тысқа шығаруға құтқару жасағының сүңгуірлері іздестірген айта кеткен жөн. Оқиға орнында қала басшысы Нариман Төреғалиев пен оның орынбасарлары да тегісте келіп жағдайды бақылауға алды. Кейінірек қала басшысы қаза тапқандардың шаңырағына көңіл айтуға бас соқпақ. Погибли на работе. Бүгін оқыс оқиға болды. Екі қызметкердің мүрдесін табу шаралары жүргізіліп жатыр. Оқиғаның қандай себептен болғаны тергеу шараларынан соң белгілі болмақ. Суға кетіп қалудан абай болыңыздар. Жаз мезгілінде адамдардың бәрі жағажайларда демалып, салқын суға шомылатындығы белгілі. Алайда суға шомылуға барып, қызыл судың құрбаны болып жатқандар да бар. Өкінішке орай мұндай жағдай азаймай отыр. Биылғы жыл басталғалы 10-ға жуық адам суға кетіп ажал құшқан. Қазір күннің сыған уақыты, жағажайлар адамға толы. Біздің облыстағы жағажайларды аралап, қауіпсіздік шараларымен танысып қайтқан арна тілшісі тақырыпты жалғайды. Қазіргі уақытта қаламыздың маңайындағы жағажайлардың бәрі адамға толы. Ыстықта жанына дау іздегеннің бәрі суға шомылып салқындайды. Алайда суға шомылу осы екен деп кез келген жерге суға түсе беруге болмайды. Қазіргі уақытта адамдар суға көп шомылатын 8 орын бар. Осы 8 орында төтеншеліктер жиі болып, адамдардың қауіпсіздігі үшін арнайы жұмыстар жасап келеді. Облыстың төтенше жағдайлар жөніндегі департаментінің мамандары жаз басталысымен жағажайларды жағалап, қауіпсіздік ережелерін қанша түсіндіріп жүрсе де, суға кетіп ажал құшатындар саны азаймай отырған көрінеді. Тұрғындарға айтарым, әсіресе қазір күн ыс мезгілінде көпшілік суға барады. Жаңағы ережелерді қатаң сақтау, үлкендер тарапынан ішімдік ішіп түспеу қажет, және балаларға сап болу керек. Әсіресе мына облыс аумағында 70-ге жуық елді мекен суға жақын орналасқан, сол балаларға үнемі қадағалап отыру қажет.
Адамдардың суға кетіп, ажал құшуының себептері әртүрлі. Көбісі тыйым салынған жерлерде суға түседі. Одан қалса, ащы суды мөлшерден артық пайдаланып, өз өмірлерін өздері құртады дейді төтеншіліктер. Қазір осы төтеншіліктердің жұмысы қызып тұр. Олар күнде жағажайларды аралап, қауіпсіздік ережелерін түсіндіріп жүр. Осыған байланысты осындай рейдтік шаралар өткізіп тұрамыз. Адамдарға түсініктеме жүргізіп тұрамыз. Парақшалар үлестіреміз. Сосын мына мекемелерге барып сабақ өткіземіз, колледждарға, мекемелерге және мына Галактика Сити центрларға бейнероликтер жіберіп жатырық. Жағажай маңында қауіпсіздік ережесіне әр адам өзіне жауапты. Кез келген адамның ізін бағып жүруге төтеншіліктердің шамасы келмейді. Халық көп. Сондықтан әр адам суға шомылу ережесін қатаң сақтап, ішімдік атаулыны ішпеген дұрыс. Ал кішкене балаларды қараусыз жібермеген абзал. Бұдан бөлек жағажайларда демалған тұрғындар өздерінен кейінгі қоқыс қалдықтарын да тазалап кеткені жақсы. Себебі тазалық басты нәрсе. Ежегодное управление по защите прав потребителей. Қала бойынша адамдар суға көп шомылатын орындарда біз тексерістер жүргіземіз. Атап айтсақ, судың сапасын, вирустық инфекциялық қауіптің жоқтығын тексеретін сынама алып, тексеріс жүргіземіз. Биылғы алынған сынамалардың қорытындысы жақсы. Әзірге ешқандай арыз шағым жоқ. Жалпы су жағасына тазалыққа әр адам өзі жауапты. Санитарлық гигиеналық тазалықты сақтауға міндетті. Жағажайлардағы санитарлық гигиеналық тазалыққа сол жерде жалға алып отырған адам жауапты. Қазіргі таңда жағажайлардан орын алып, бизнес ашу ісі дамып келеді. Бүгінгі таңда Жайық өзені бойынан 2, Шаған өзені бойынан 1 жағажай ашуға ниетті кәсіпкерлер өтініштерін беріп қойыпты. Ал төтеншіліктер жағажай маңында қауіпсіздік бірінші орында деп адамдарды ащы су ішіп суға түспеуге шақырады. Таяуда ғана кененің шағуынан ажал құшқан 17 жастағы шығыс қазақстандық жасөспірім туралы ғаламторда тараған мәлімет қала тұрғындарын алаңдатпай қоймады. Алдын ала мәлімет нәтижесінде анықталғандай жас жігіт Конго қырымдық геморрагиялық қызба ауруын жұқтырған болып шықты. Мамандардың айтуынша, бағымызға орай өңірімізде кенелердің ошақты аймағы емес болғандықтан тас кененің шағу адамға қауіп саналады. Алайда кене шаққан жағдайда салғырттыққа салынбай бірден дәрігер көмегіне жүгінген жөн. Жаздың жайдары күнінде барлығымыз табиғат аясында демалып, күнделікті күйбен тірлікті бір сәтке ұмытып, серуендеп келуге асығамыз. Алайда асыға күткен жазбен бірге түрлі қансорғыш жәндіктерде қаптап кетеді. Биыл 128-ге тарта қала тұрғынын кене шағып, дәрігер көмегіне жүгінген. Өңірде бұл көрсеткіш 5 жыл бойы бір қалыпта сақталыпты. Кененің барлық түрі ауру таратушы болмағанмен, теріге жабысқан жәндікті алып тастау шаралары жағымсыз әрі әбігерлі мәселе. Тулеремиялар кенелерден шығады, бірақ осы күнге шейін адамның қанында тулеремияның 10 дәрежелісі болған жоқ. Бір ауытқулар болды, бір екі, бірақ титрлары өте онша көп артып тұрған жоқ. Сондықтан да қазіргі таңда кенемен берілетін аурулардың саны тіркеліп отырған жоқ біздің батыс бойынша. Айта кетейік, кененің белсенділігі көктемнің алғашқы айларынан күрең күздің ортасына дейін байқалады. Олар адам есін 3-5 метр жерден сезіп, мойынға, төске, шап қатпарларына жабысатын көрінеді. Ол жәндік денеге енген бойда медицина мамандарына жүгініп, энцефалит немесе басқа да инфекцияларға дереу тексерілген абзал. Жерлестеріміз қайғылы жағдайдың алдын алу үшін демалуға, орманды жерлерге бармауға тырысатындықтарын айтты. Біз ауылда мал ұстаймыз. Мал кенеден, балдар шыға алмай тұр кене жайылып. Кенені құртып, кішкене олап, бірдеме қылып етсеңдер, өте ризан боламыз. Жалпы кене шақырын естіп жатыр халықтан еді. Адамдар өз көмегіне емес, доғыздарға емдеген дұрыс деп ойлаймын енді. Атақ өзіміз емдеу көрдік енді, өзіміз емдесе кішкене жарау болып, не болып, қызарып еді. Дәрігер көмегіне сенген жақсы деп ойлаймын. Табиғат аясына шыққанда кенеден қорғану шараларын мұқият жүргізу қажет. Жабық киім кенеге қарсы ең үздік қорғаныс болып саналады. Барлық денеңіздің жабық болуы, шалбарыңыз шұлықпен тығыз орналасуы тиіс. Шашыңыз ұзын болса, оны қалпақтың не бас киімнің астына жасырғаныңыз жөн. Аяғыңызға қонышы ұзын резеңке етік кигеніңіз абзал. Ол кенелердің аяғыңызға кіріп кетуінен сақтайды. Қуанар Мұсағалиева, Нұрлан Қонашев, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында осыдан бірнеше күн бұрын алғашқы қарбыздар саттыққа шығарылған болатын. Алайда қазіргі қарбызды жеңсік ас, жеміс десерті ретінде дайындайтын мейрамханалардың өзі шамамен іздеп табу мүмкін емес дейді. Ал жүк көліктерімен хала шапанды жидекті оңтүстіктен тиіп алып келгендердің өкпесі қара қазайындай. Өйткені орталық базар маңында қарбызды саудаға шығаруға қатаң тыйым салып отыр. Басты себеп ерте піскен қарбыздардан улану жағдайының алдын алу. Осы орайда тұтынушылар құқығын қорғау басқармасы болса, шағым түспей тұрып, саудагерлерді тексеруге құқықтары жоғын айтып, лашсыздық танытуда. Толығырақ алдағы сюжетте.
Тарбуздардың қазір әр келесі 100-150 теңгеден сатылуда. Тұрғындардың көбі мұндай мерзімде аталмыш жидекті сатып алуға жүрексінеді. Себебі өзімізде пісіп жетілетін уақыты ерте болғандықтан өнім оңтүстік өңір мен көршілес елдерден жеткізілетіндігі аян. Онда да табиғи жолмен емес түрлі химиялық қоспалар жегілген болуы деген күдікте жоқ емес. Бір әттеген айы құзырлы орган қарбыздан улану фактісі ресми түрде тіркелмей тұрып, арыз түспейінше тексеру жүргізуге құқылы емес. Урал қалалық тұтынушылар құқықтарын қорғау басқармасы бойынша негізінен жоспарлы тәртіппен, ерекше тәртіппен ғана биылғы кезде тексеріс жүргізіледі. Сонымен қатар шағым түскен жағдайда қарбыз бойынша қазіргі кезде бізде шағым ешқандай түскен жоқ, сондықтан тексеріс басталған жоқ. Биылғы шағым бойынша мысалы 170 сынама қазіргі кезде алдық, соның ішінде 40 сынама оң нәтиже берді. Ал қарбыз сатушылар болса, тәртіп сақшылары жүк көліктеріне тиелген өнімдерді сатқызбай, бізді қудалап жатыр деп шағымданып, өкпе арыздарын жеткізді. 30 тонна суда бірінес. Мен жүк көлігімен 30 тонны қарбыз алып келген болатын. Алайда осы маңдағы полициялар бізді базар маңына жуытпайды. Үнемі қуып, күн сайын 30 мың теңгеден айыппұл салады. Ал қарбыздарымыз біздің қазір шіріп босап жатыр. Шымкенттен әр келісін 45 теңгеге сатып алып келеміз. Жеткізу үшін жүк көлігіне 500 мың теңге береміз. Мінекей мен таңғы 6-да келдім, содан бері осы маңда әлі жүрмін. Жеміс жидектердің құрамында нитраттардың, пестицидтердің шамадан тыс артық болуы адам денсаулығына қауіпті. Соған қарамастан сатып алушылар да табылады. Сен 150 теңгеден килограмды сана. Енді жалғасып отырсың, өзіміз не кафеміз бар еді, соған да апарып жатқан. Қазір кезде көп жоқ, енді дефицит енді қазір. Болмай жатыр қазір. Әлі шыға қоймаған сияқты ғой. Ну вообще многие брали, вот так говорят, нормально. Қазіргі кезде көптеген тұрғындар қарбызды дорбалап сатып алып жатырғанын көріп жатырмыз. Ташкенттен әкелінген дейді. Келісі 100 теңгеден әзірге шағымданушыларды кездестірмедім. Таза жолмен өсірілген қарбыздардың ең жылдан пісетін сұрыптарының өзі шілде тамыз айынан ерте сөрелерде пайда болуы екіталай. Сондықтан шырынды жидекті сатып алмас бұрын оның сапасына тексеріс жүргізу қажеттігін есте ұстағандығыңыз абзал. Эльмира Рахмешова, Манарбек Кушалиев, Александр Гравреев, ТДК Хырғайка, телеарнасы. Мен өмірді таңдаймын. Осындай атаумен бүгін жасөспірімдер мен балалар арасында акция ұйымдастырылды. Шараның мақсаты – балаларды жаман әдеттерден аулақ ұстап салауатты өмір салтын сақтауға үйрету. Жасөспірімдер мен балалар кітапханасының ұжымы ұйымдастырған шараға қалалық спорт мектептерінің оқушылары қатысқан. Олар таза ауада ән салып би билеп, кітап оқып бір демалып қалды. Осымен 12-ші жыл қатарынан өткізіліп отырған шараға 100-дің үстінде оқушы қатысты. Біздің бұл акциямыз дәстүр түрде 12 жыл қатарынан өтіп келеді. Біздің бұл шарамыз әртүрлі демалыс орындарында өтті, және бұл алақай жаз бағдарламасы аясында өтіп келеді. Біздің бұндағы мақсатымыз жас ұрпақтың өзінің демалыс кезеңін әрбір уақытын тиімді, мәнді, сәнді өткізуіне атсалысуын. Ауа райы мәліметтеріне кезек берсек, қазгидромет мамандарының мәлімдеуінше батыс Қазақстан облысы аумағында алдағы күндері аптап ыстық беті қайтып, солтүстік шығыстан соғатын желдің қарқын артады. Аспанда қара бұлт басып, соңы жауын шашынға тіпті нөсерге ұласады деген болжам бар. Сынап бағанасының төмендеуі апта соңына дейін сақталады. Синоптиктердің көп жылдық тәжірибесінде маусым айының 22-ші жұлдызындағы ең ыстық күн 1998 жылы 40 градуспен тіркелген. Аймақтағы қазіргі температурада одан қалыспай тұрғандығын білесіздер. Ал керісінше 1909 жылы 5 градусқа дейін сынап бағанасы төмендеп, ең салқын күн орын алған екен. 23 июня погода нашей области будет определена. 23 маусым күні облыс бойынша ауа райы тылдық циклон ықпалында болады. Салқын леп есіп, найзағайлы жауын бұршақ жауады деп күтіліп отыр. Желдің жылдамдығы 20 метр секундқа дейін ұлғаяды. Түнде ауа температурасы 15-20 градусқа дейін төмендесе, күндіз 25-30 градусқа дейін түседі деген болжам бар. Құрметті телекөрермен, осымен бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары тәмамдалды. Қадырменді ағайын айтар әңгімем салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Келесі кездескенше аман, сау болайық. ТДК 42 телеарнасы 23 маусымға арналған ауа райы мәліметін ұсынады. Орал қаласында плюс 20, плюс 31 градус. Ақтауда плюс 21, плюс 31 градус. Ақтөбе қаласында плюс 19, плюс 31 градус. Атырауда плюс 25, плюс 34 градус. Көкшетауда плюс 15, плюс 25 градус. Қостанай қаласында плюс 17, плюс 27 градус.
Қызылорда қаласында +18, +32 градус. Павлодарда +14, +25 градус. Петропавл қаласында +15, +24 градус. Талдықорғанда +15, +21 градус. Таразда +15, +24 градус. Өскемен қаласында +16, +21 градус. Қарағандыда +12, +21 градус. Шымкент қаласында +16, +26 градус. Алматыда +14, +19 градус. Елордамыз Астана қаласында +14, +24 градус.